Автор Ирина Тулегенева. Санат, білім беру, дереккөз, денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрінің блог-платформасы. Сәлеметсіз бе? Менің балам Алматы қаласындағы мемлекеттік балабақшаға барады. Жазда баламды сауықтыру үшін Алакөлге апарғым келеді. Екі айға кетпекпін. Сол уақытта балабақшада болмауымыз туралы өтініш жазсам, балабақша ақысын төлемей-ақ қойсам болама. Жаз айларындағы демалыс уақытына байланысты балабақша ақысын төлемей баланы қанша уақытқа алып кетуге рұқсат етілген? Және бұл жағдайда орнымыз сақтала ма? Құрметті Ирина Михайловна, мектепке дейінгі ұйымдар жұмысының тиісті үлгідегі ережесінің 12-ші тармағына сәйкес, баланың балабақшадағы орны келесі жағдайларда сақталады. Бала ауырған жағдайда. Баланың медициналық, санаторлық, курорттық және өзге де мекемелерде емдеу және сауықтыру кезінде. Ата-ананың біреуіне, немесе заңды өкіліне еңбек демалысы берілген жағдайда. Баланы жазғы уақытта 2 айға дейінгі кезеңде сауықтыру кезінде. Тәрбиеші ретінде өз басым пікірім, 7 жасқа толып барып мектепке барған дұрыс. Себебі мектеп бағдарламаларының жаңағы ауыртпалығы өте қиын 6 жастағы балаларға. Үй тапсырмалары өте көп, көлемі жағынан да, саны жағынан да. Сондықтан 7 жасқа барып, толып барып бала барса, ата-анасы да, бала да қиналмайтын сияқты. 6 жастағы балалар психологиялық жағынан мектепке дайын емес. Олар әлі ойын балалары, ойнау керек.